Видео басталмас бұрын достар, Limbo KZ арнасына тіркеліп кетіңіздер. Яғни төменде тұрған қызыл подписаться кнопкасын басып, осы видеоға лайктарыңызды басып, и комментарий жазып, и колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Let's go! Так, бүгін дейтін бір өзімнің қызым мен Дженнифермен бір дерзкі свидание жасайын деп жатырмын. Так, қазір мен Дженниферді шақырып қойдым, в общем, судың қасына балық аулаймыз деп свиданиеға шақырып қойдым. Қазір енді Дженнифердің келгенін күту керек, бір жақсылап тұрып, бір сазан ба, шортан ба, бір дерзкі бір балық аулауым керек еді, ёма, или жайын ба, бір қандай бір балық бар? А, карас бар ғой, карас, сондай бір балықтар аулау керек еді. Айтпақшы балық аулайын десем, мен қармағымды ұмытып кеттім. Қазір Дженниферге айттым, алып келе салшы деп. Йо-мо-йо, мен халыққа ренжідім. Йо-мо-йо, мен халықтың қызы Дженнифер болсам да ол мені вообще сыйламайды екен, білейін. Йо-мо-йо, өзі свиданияға шақырып мені вообще алып кетпейді, еш ақпас десем. Мені свиданияға шақырып алып кетпейді, йо-мо-йо, еще маған қармақ алып келші балық аулаймыз деп қояды. Бір қуама бірдеңе. Осы жұрттың жігіттерін көрсең бір әдемі қылып ресторанға апарады. Не таудың үстіне апарады, или бір кино қарауға алып барады. Йо-мо-йо, осы қызыға әмші подругаларымның инстаграмдағы стористерін көріп, жігіттері кәдімгідей романтик қой, кәдімгі қонжық пен шоколад алып келеді. Ал менің жігітім болса балық аулауға охотаға шақыра береді, білейін. Мен қазір барамын бетіне айтып тастаймын, короче, сен маған ұнамайсың, сен романтик емессің, мен сені шаршатым, сен маған внимание бөлмейсің, тағы да не айту керек еді. Так, так, так. Бірін, в общем, мен жиналып қалды ішімде, мен уже сақтай алмаймын, менде жақсы өмір сүргім келеді, сол үшін қазір халықтың бетіне айтсам, мен сенің қызың болмаймын, сен уже мені шаршаттың деп білейін. Дұрыс емес қой, йо-мо-йо, мен подругаларымның жігіттерін кәдімгідей қызығамын, кәдімгідей паркте жүреді, кәдімгідей йо-мо-йо, аттракционда жүреді, бірге қол ұстасып, кәдімгідей күшті парочка вообще. Ал біз жүреміз, күнде балық аулаймыз, күнде охотаға шығамыз, дым қызық емес. Өмірімнің уже қызық емес болып кетті ше маған. Қазір халыққа айтамын, мен сені жақсы көрмеймін деймін, қазір бетіне айтсам білейін. Йо-мо-йо, осындай адам болуға бола ма? Йо-мо-йо, қазір бетіне айтсам, короче, халық ренжіме, мені біз жаламаймыз анау мынау деп қазір болмай кетті. Қалайсың халық, мен саған бір айтатын әңгімем бар, бізге срочно сөйлесу керек халық. Сөйлесе аласың ба? Не болды Дженнифер, айтпақшы Дженнифер, қармағың қайда? Мен саған қармақ әкел деп едім ғой. Бәлем, бір дерзкі балық аулаймыз ба деп едім. Қайдағы қармақ саған хал? Сонда сен мені ойламайсың ба? Жұрттың жігіттерін көрсең болды, кәдімгідей ресторанға, паркке, таудың үстіне, әдемі қылып бір көлдің жағасына романтикалық кеш, яғни свиданияға шақырады. Дженнифер, сонда сен бұны мен не айтқың келіп тұр маған? Сонда сен, не ойбай, сонда менің күндегі ақ-ота балық аулауым саған ұнамай жүр ма не, а? Конечно, йо-мо-йо, мен қыз баласы емеспін ба халым, сен мені вообще сыйламайсың. Болды, бүгіннен бастап екеуміз жүрмей ақ қояйық, мен сені уже жақсы көрмей кеттім, білесің ба? Сенің күндегі ақ-оталарың уже балық аулаймын деген сөздерің менің уже надоело, міне мойныма келтіріп тұр. Болды, екеуміз жүрмейміз, мен сенен шаршадым. Дженнифер, бұның не сенің, жүрмейміз дегенің қалай? Қуасың ба? Біздің жүргенімізге бір жыл болып қалды. Сонда сен мені өй тасақтың тастап кеткің келіп тұр ма? Біз алдында пландап едік қой, үйленеміз деп. Сонда ол сөздің бәрі қайда кетті, а, Дженнифер? Мен сенен бұндай ответ күтпедім, мен сені күнде кәдімгідей қамыңды ойлап, халықтың қызығы ғой деп, мен сені балық аулауға шақырып жүрсем? Кетші бар халық, сенің вообще балық аулауға ұнамайды, мен саған шапалақ, мә, кет бар, мен сені уже жалықтым. Сендей жігіт маған керек емес, одан да басқа бір романтик күшті внимание бөлетін, вообще андай романтик таудың үстіне кәдімгідей кездесуге шақыратын жігітті аламын, сен кет бар, сен уже ұнамайсың. Сен өйстіп жүре беретін болсаң вообще үйленбейсің, білесің ба? Сен уже мал болып кеткенсің, йо-мо-йо, еш ақпас десе, қазір мен сені талдырып өлтіремін, еш ақпас. Сен мені уже жыныма тиіп кеттің, білесің ба? Сен надоелсің уже маған, ұнамайсың вообще, кеттім мен, йо-мо-йо. Йо-мо-йо, еш ақпас халық десе. Так, йо-мо-йо, кассаға барам ба деп қазір, или осы машинамен таксиға кетем ба деп жүрмін көшеде ше. Йо-мо-йо, немене атыс болып отыр ма көшеде? Базар жоқ. Так, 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 бір мына жерден бір дерзкі бір оқ білді, мынау кім? Дану Гүлбан, анау халықтың қызы Дженнифер емес па? Да, ба келе отыр қарындас. Йо-мо-йо, сен халықтың қызы Дженнифер емессің ба? Да, иә, мен Дженнифермін ғой. Дану Гүлбан, сен мен неғып түсіңе жылап? Мені жігітім тастап кетті, яғни мені халық тастап кетті.
Да, ну күлпанов сені халық тастап кетті ма не? Йо-майо, бәлейін, қайғыңа ортақпын, қайғыңа ортақпын. Е, не үшін тастап кетті, не үшін әрлісіп кеттіңдер екеуің? Екеуің кәдімгідей супергерой едіңдер ғой. Ол маған вообще ұнамайды, вообще романтик емес мені дейтін. Күнде балық аулауға, охотаға шақыра береді. Е, ма, жыламай, е. Бәлейін, бір түрлі өліп кеттің ғой мен кәдімгідей ше. Таксовать етіп жүремін, сен көргеннен кейін бір түрлі өліп кеттің ғой. Қазір онда мен сенің көңіл күйіңді көтеруге бір жерге алып барайын. Әйтпесе сен бұл түріңмен үйге барғанда қазір асылы өліп қалып жүресіңдер. Йо-май, махаббаттың бірдеңелеріне батырмын. Осы андай цитата оқып, қарагесектің музыкаларын тыңдап, тағыдай өліп қалып жүресіңдер. Қошы, мен қазір сені бір жерге апарамын, бір зың жерге ше. Деско, общем, көңіл күйіңді көтеремін ғой, уайымдамасай. Йо-май, халықпен айрылып кеттің дейсің ба? Базар жоқ, бұндай соска қыздан халық қалай-қалай айрылып қалып жүр. Епа, қазір мен сені деско жерге алып барамын. Короче, Дженнифер мен қазір сен ойлайсыз ба? Судың ортасында бар емес па? Анан не бар ғой? Катер бар ғой, сол катерге отырғызып алып, в общем, катер сетемін ғой, короче, екеуміз жүреміз, кайф болып ше, сосын, в общем, көңіл күйің көтеріледі деген ойдамын енді. Йо-май, жылай берме сен, өйтіп қоясың ба? Жылай берген. Бір жігіт үшін жылай бермеші, дейді жоқ, қазір мен сені дерзкіл қыдыртамын ғой, қазір. Йо-май, катер қайда еді? Так, а, походу, катер мына жерде ғой. Так, оп. Так, все, бітір, катерге мініп жатырмыз. Давай, Дженнифер, тұсал кет. Судың ортасында, давай, катермен қыдырып қайтайық. Сен кішкене көңіл күйін көтеріліп қалсын дегендей. Кеттік, давай, Дженнифер, давай, жүр. Так, йо-майо, достар, көрдіңіздер ма? Халықтың қызы Дженнифер дейтін халықпен ұрсық қапты ғой кәдімгідей. Бәлден базар жоқ, соғасқа кең, йо-майо. Че-то маған ұнап қалған сияқты, достар. Е, ма жүріп алсам ба екен, а? Ертең бірақ халық келіп тұрмай ма екен, тағы әңгіме айтып анау мынау деп. Е, бірақ әңгіме айтпайтын шығар деді. Так, блин, ұнап қалшы, соска кем, достар, базар жоқ, қазір енді катерге отырғызып алатын боламыз қазір біздер. Йо-ма, давай, Дженнифер, берген, давай, отыр, Дженнифер, давай, отыр. Так, давай, Дженнифер, кеттік, поехали, let's go, деп қоясың, а? Давай, еху, кеттік, йо-ма, қалай, Дженнифер, ұнап атмасаған? Йо-ма, йо, деска, ғой, айтпақшы, сенің есімің кім, мен сені вообще есімді сұрамаппын ғой. Е, менің есімім Джонни дейтін болады, короче, бұл қалада мені почти 50% адам таниды енді мен. Бұл қалада, короче, тапсырма орындап, танымал болып жүрген адам ма, короче, андай бір қауіпті тапсырма орындап, типа супергеройдың біреуімін ғой, короче, менде. Йо-майо, база жоқ, менің есімді сен білетін шығарсың, Дженнифер ғой, Дженнифер. Иә, білемін ғой, дейді сен дейтін күнде телевизорға шығып жүресіңдер ғой, кәдімгідей адамдарды құтқарып ше. База жоқ, сендерді танимын ғой мен, бірақ енді халықпен ұрысып қалмаған болмады енді. Ничего страшного, енді басқа жігіт тауып аласың дегендей. Нормально болып кетеді енді бәрі, уайымдамасын енді. Қазірше менімен бірге қыдыра тұр енді кішкене көңіл күйін көтеріп. Әйтпесе енді сен кәдімгідей қайғыға душар болып өліп қалып жүресіңдер асылып дегендей. Қазір енді көп жастар көп қой, сөйтіп асылып өліп қалып жатқандар. Сол уайымдамаңдар енді. Так. Йо-майо, қалай былай, нормально ма судың ортасында катермен жүрген саған? Йо-йо. Йо-йо, ұнайды, конечно, йо-мой, кайф қой катермен де жүрген. Білмеймін, маған өте қатты ұнап жатыр ше, по идее, е, ма. Даже халықтың өзі менен бүйтіп қыдыртқан жоқ қой, білесің бе? Е, ма, да, ну Гүлбану халық сонда да такой степени тупой ма или қалай, йо-мой. Вообще қыдыртпады ма, сені бұл білмеймін, сендер еще бір жыл жүрдіңдер ғой да. Бәлен қалай жүрсің халықпен, оны білмеймін. Онда дейтін халық дейтін мужик емес екен ғой, йо-май, дейтін нормально дейтін қыдырту керек қой, сені пай дейші, жүріп кеттік, Дженнифер. Мына жаққа қыдыртпайтық, там жүріп дегендей, давай жүгір. Так, йо-май, бәлен достар, мынау соскаға көрдіңіздер ма? Фигурасы от қой кәдімгідей, 90-60-90 ғой, йо-май. Бәлен мынандай қызды, короче, тұсасап кетсе халық дейтін бәлен өкінеді шығады, йо-май. Так, онда бір шешімге келдім, достар, мен қазір бұған өзімнің сезімімді білдіретін болам. Е-ма, енді халыққа айтпай жүріп алатын болам. Енді халық келіп жатса төбелесу болып шығып, халықпен қырылатын болам до конца осы қыз үшін. Блин, соскаға қарашы, е-ма, кайф қой. Так, просто теласы жасыл болмаса, былай кайф қыз екен, е-ба. Қазір енді танысып, в общем, танысып алдық біздер. Енді қазір мен сезімімді білдіретін болам. Так, кеттік. Короче, Дженнифер, мен саған бір айтатын нәрсем бар. Дженнифер, өзің де білесің енді. Мен сені, короче, былай айтқанда жақсы көріп қалдым, Дженнифер, енді қысқасы айтқанда. Йо-майо, Джонни, мен былай айтқанда мен де сені жақсы көріп қалдым. Сен де маған өте қатты ұнап қалдың. Өте романтичный жігіт екенсің. Маған сонда романтичный жігіттер ұнайды. Бәлен, Дженнифер, мен саған тап қазір осы тағы да бір романтичный екенімді көрсетемін деп бір гитарамен өлең тартып беремін ба деп едім, онымен ұмытып кеттім. Эй, ничего страшного, алдағы уақытта тап бересің ғой. Главное, сен маған ұнадың. Все, жақсы болды ғой. Сен сияқты болмады ғой халық дейтін білмеймін. Эй, ничего страшного, ойын алма, оны қуасың ба халық дейтінді. Халық дейтін сондай бір
тупой адам болып тұр ғой, надан адам болып тұр ғой, ничего страшного, мән берме ондайларға. Нормально жүре бер. Ебана Гүлбану, қайда кетті мына Дженнифер деген? Білейм, менікі қате болған сияқты да, натуре. Так, Дженнифер тауаған деген кешірім сайын лучше ше. Так, Сорска қызымызға айлып қалып жүреміз. Йо-майо. Қаладағы ең әдемі қыздардың бірі ғой Дженнифер деген. Білейм, е, мынау кім қасында тұрған? Так, таптым ау Дженнифер. Дженнифер, мені кешірші, мен сені әлемдегі таптым мына қаладан. Мені кешірсің ба Дженнифер, енді мен сені ресторанға да бәрі барлық жерге апаратын боламын Дженнифер. Кешірші мені, пожалуйста. Халық, мен сені очень кешірмеймін. Мен уже өзіме жаңа жігіт тауып алдым. Сен кете берсең болады, мен уже жаңа жігіт тауып алдым. Да ну Гүлбану, мынау кім қасындағы, қайдағы жаңа жігіт? Дженнифер, қуасың ба, біз айрылып кеттік пе не? Е, бауырым, кетші әлі, не істеп тұрсың сен? Дженнифер, ренжітіпсің ғой да? Сол айтам, мені ренжіттің ғой, сен кет бар. Да ну Гүлбану, жүрші бауырым, разандасың, не құтырып тұрсың е? Давай кел, разан десің, ё-майо, өзір Дженниферді ренжітіп алып, кел ал, не ал, не дей аласың маған, кеш, кеш ал, не құтырып тұрсың, братишка, давай кел, кел, любойыңды жазып тастаймын, кеш ал, кеш ал, ё-майо, ой, ой, ұралмай тұрмын одан, ойбай, ойбай, Дженнифер, кешір, кешір, жаным машин, Дженнифер, кешір, байқамай ұрып қойдым мені, халықтың кесірі ғой, халықтың кесірі. Давай, давай, Дженнифер, жабыл, ой, хорош, Дженнифер, молодец, ух, ё-майо, қатын болатыңыз ғой, кәдімгі, давай, давай. Е, халық, Бергел, ешақпас, сен қайда қашпатсың менен, не, Бергел, мен қазір саған өзімнің супер сыйлығымды көрсететін боламын. Сен мені білмейді екенсің, одан сен мені простой Джонни деп ойлап жүрген шығарсың, да? Жоқ, мен ондай емеспін. Бергел, мен дейтін қазір саған өзімнің дерзкі, короче, супер сыйлығымды, дерзкі навыгымды көрсететін боламын. Так, құрметті достар, короче, қараңдар, мен қазір мына жақта халықтың көтенін айырып, в общем, Банцаға түсір жүретін боламын. Йо-майо, халық, енді сен банцадан бір орын алып қоясың ау деген, қазір мен сені нокдаунтқа түсіретін боламын. Ей, мынау ұралмай жатыр ма что-то? Ей, Бергеш, халық, демалшы, жатшы, не болды? Дженниферге құтырып түсің сен. Мә, мә, ешек бас, давай, е, халық, ешек десе. Так, Дженнифер кеттік, короче, мен сені үйіңе апарып тастайын, қазір мына халық оянып тағы да жындам екеумізді өлтіріп тастап жүр, кеттік, лучше мен сені үйіңе апарып тастайын, давай отыр отыр көлікке, йо-майо. Бәлен, көрдің ба, Дженнифер халық дейтін слабый ғой, айтып тұрмын ғой мен сені, өзім айтып тастаған соң еще бес оружие, бес пышақ, мышақ, короче, кулакпен айырып тастадым ғой, көрдің ба, Дженнифер? Мә, Джонни, сен өте мықтысың ғой. Конечно, ё-майо, мен сенен енді біреуге беріп қойып, біреуге дегенде халыққа беріп қойып қарап тұрмаймын ғой, енді екеуміз жүріп жатырмыз дегендей. Енді екеуміз официально жүріп жатырмыз қой да, Дженнифер, енді сен мені жақсы көресің ғой да? Иә, сен мен де сені жақсы көремін. Енді онда екеуміз официально жүріп жатырмыз қой, енді кездесуге шақырамыз дегендей. Конечно, ё-майо, енді сен официально дейтін менің қызым боласың ғой. Так, кеттік онда біздер, короче, қазір мен сені үйіңе апарып тастайын, егер ертеңнен бастап уже мен сені паркке апарамын, в общем. Сен енді бір жыл бойы көрмеген шығарсың да, паркке барып, енді подругамен барған шығарсың, бірақ халықпен барып, жаңағыдай жігітіңмен барып көрмеген шығарсың да. Йо-майо, міне келдік өзі сенің үйіңе, білейін, что-то менде аллергия болып жатыр ғой. Так, так, давай, Дженнифер, давай, машинаңнан түс, міне келдік сенің үйіңе. Рахмет саған, Джонни, бүгінгі кездесу үшін. Е, ман, Дженнифер, саған да рахмет, енді мені, короче, түсінгенің үшін, менің сезімімді қабылдай білгенің үшін, енді сен маған өте қатты ұнап қалдың. Енді мен сенде сияқты қызды вообще көрмеппін бұл жақта. Енді ана халықтың өзі айтып тұр ғой, жаңа қаладағы ең сосқа қыздар анау мынау деп. Натуре, енді сосқа қыз екенсің. Жақсы, Дженнифер, давай, мен кеттім, үйге кеттім. Так, қазір халық жынданып, так, мен тауып алар лучше үйге барып демалайыншы. Йо-майо, бетім ауырып кетті ғой достар, көрдіңіздер ма? Йо-майо, халықтың қызы Дженнифермен жүріп алған соң кәдімгі еба, уже кездесіп бастап кеттік қой, базар жоқ. Ал сіздер лайктарыңызды басып арнаға тіркеліп отырыңыздар, маған қолдау білдіріп. Так, үшке дейін санаймын, бір екі үш, ал давай тіркеліңдер. Ешек бас Джонни, Джоннимін дедім ма, кім деді? Бәлен, бәлен, ешек бас, менің қызыммен жүруге қалай дәті барады? Ешек бас десе.